Al balalar. Kendірме. Мынау табиғаттану пәнінен беретін ағайларың аяқ астынан екі сиыры бірдей жоғалып, соны іздеп кетуіне байланысты қандықол қарақшылар тез табу үшін кетуіне байланысты табиғаттану пәнінен мен беріп тұрмын директор басыммен. Иә. Ал енді мынау табиғат пәнін мектепте қамалып отыра бергенше табиғаттың аясында көрсетейін, табиғат сендерге айналайындар, жандарым жайын айналайын. Өз негізі табиғат пәнін оқығанда не, оқымағанда не, бәрің табиғаттың негізін білесіңдер ғой, бәріңдер. Түсіндірсіңдер ғой. Мен айтпай-ақ бәрінде. Бұл табиғат деген не бұл енді? Табиғат деген бұл енді. Бұл табиғат қой, айналайындар. Қарап тұрсаңдар. Міне, тау, тас, өзен, көл, біздің айналамыздың бәрін осылай нағып тұрған біздің табиғатымыз осы. Өздерің қалай ойлайсыңдар? Біздің жан-жағымызды бүйтіп бізді не қоршап тұр? Шарбақ. Қора ғой. Табиғат қоршап тұр. Табиғат бізді айналамызды қоршап тұрған табиғат. Айтпайсыңдар ма? Міне, жандар міне. Табиғат пен адам егіз ғой бұл. Жаны нәзік қой табиғаттың, айналайындар ау. Жан нәзігін түсінесіңдер ме өздері? Міне, біргесіңдер. Міне сендер мынау табиғаттың өзі адамға бір ән салып тұрғандай ғой. Бір тыңдап бетіп қараңдаршы. Тыңдаңдаршы. Ән салғанын естисіңдер ме? О, ағай, мен естім. Әне, қарсаңшы. Есек ақырып жатыр. Есек. Атаңның басы есек. Табиғат ән салып тұрған, естімей тұрсыңдар ма? Есектің ақырғаннан басқа айналайын ау. Есек ақырып тұр деп. Мейлі, жас жандарыңа мен намайын, дақ түсірмейін жандарым. Міне, нәзік бір. Табиғаттың қарасаңыздар, мынау табиғат, міне, мынау көкпенбек тал көгеріп тұр. Міне, көрдіңіздер ма? Бұл өмірді көрсетіп тұрған жоқ па, балдар, ә? Осы талдың арғы беті қурап қалған, ол өлімді көрсетіп тұрған жоқ па, балдар, ау? Өмір мен өлім екеуі ұқсас ұғымдар ғой, айналайын. Бұл да табиғатқа осының бәрі бір-бірімен үйлесіп тұрған жоқ па? Жарасымдылық тауып тұрған жоқ па, айналайындар? Міне, көрдіңдер ме? Міне, қараңдаршы, айналаларыңа қараңдаршы, жандарым. Міне, анау тұрған жантақ. Жантақты білесіңдер ме? Міне, тікенегі бар. Бұны да мал жейді. Жантақ жоңышқа шірісе күл, жантақ шірісе пұл деген. Бұны жейтінді хайуандар бар. Міне, түйе жейді. Міне, жантаққа, осы жантаққа жақындап қолың текпесе, тікенек қолыңа кіреді. Жақындамасаң кірмейді. Бұл бір табиғаттың бір нәрсе ғой. Мынау алдыңда жатқан аппақ қардай боп, табиғатымызға бір үйлесімділік тауып, аппақ қардай боп жалтырап жатқан. Сор, жердің соры шығып кеткен аппақ боп. Айналайындар ау, мен табиғаттың осындай бір нәзік жандарың жан екенін бұл да бір соны сезініп тұрсыңдар ма? Сезіндірем мен сендерге, қалай сезіндірем, жандарым сезіндірем. Алдарыңа қарасаңдар, міне, кең даламыздар шайқалып, толқыған теңіздей боп, көкпен боп, көк бөгеріп тұрған мынау жоңышқа. Жоңышқа. Көрдіңдер ме, балалар? Бұл да бір табиғаттың бір берген бір байлық емес пе? Құдайдың берген байлық емес пе? Айналайындар. Міне қараңдаршы, ары қарай ұшан теңіз боп, толқындай боп, ана басында жайылып жүрген есекті қарап тұрсыңдар ма, айналайындар? Қасында жоңышқаға жайылып жүрсе, қасындағы қодығы кішкентай баласы анасына еміреніп тұрған жоқ па? Анасын еміп тұрған жоқсыздар ма? Міне, ана мен бала жоңышқа, табиғатқа бір үйлесімділік тауып тұрған жоқ па? Қандай жаны нәзік. Табиғатқа бір жандарыңыз сезінейін дедіңдер ме? Міне, аялау керек табиғат, құрметтеу керек, жанына тиіспеу керек, табиғатқа тиіспеңдер, сындырмаңдар, өлтірмеңдер аңдарды, жандарым, айналайындар. Міне, анау есекті, күшті ағай. Ағай, есек жоңышқа жеп тұр ма? Жеберсін жағай. Атаңа арам есек. Қусана есекті. Ойбай, ағай, қумаңызшы ағай. Ағай, қумаңызшы. Ол жерден нәрап тұр ғой ағай. Қодығы анасынан нәрап тұр.
Kumаңызшы ағай. Айналайындар Ағай. Ана Kumaya жоңышқан koyыңызшы ағай. жоңышқан жек қоятын болды ғой айналайындар. Жіберсінші ағай, жіберсінші. Ешекке де жоңышқан ма? Айналайындар Ешектен қағады. Қайтем енді. Ешекке кашекті жетеді деген. Ешектен қағады. Омар Айдархан жанын бергеленді. Қайтеміз енді. Табиғаттың бір үйлесімділігін қимай тұрсақ та ешекті, есекті Kumaya koyсыншы ағай. Ағай. Аттан! Ұрма бірақ ел. Аттан! Мен жібермедім ағай. Қайтеміз енді балдар. Ешектен қағанда жетеді ғой. Қайтесіңдер енді айналайындар енді. Бұл енді керек қой, жоңышқа керек қой айналайын. Біздің үйде сиыр бар, өгіз бар дегендей айналайын. Енді қудың ба? Қужен ағай. Қусаң жақсы болыпты айналайындар. Айналайын жандарым енді. Міне, менің қазір енді басқа жұмыстарым бар. Мен кете берейін, сендер шуламай отырмын. Басқа класстарға мешет етпеңдер, далада табиғатты тамашалап, сұндырмай табиғаттың нәзіктігін көріп отырыңдар. Ертең айналайын еңбек сабағына әкелетіндерің шалғұрақ әкеліңдер, айыр, бесақа, қыздар жіп әкеліңдер айналайын. Еңбек пәнінен ертең сендерге анау тұрған жоңышқаны қалай ору керек екендігін, оны жинап, оны баулап, оны байлап, арбаға артып, біздің үйге қалай апару керек екендігін үйретем айналайын. Жандарым еңбекке баулы дейді. Отын жармай қояшы ғой. Еңбекке баулы дейді бұны. Өйткені отын жар. Айналайын, сендер де бір табиғаттың бір мүшесіндер. Құдайдың құлысыңдар, пайғамбардың үмбетісіңдер айналайын. Шотың жар, мен кете берейін айналайын. Ақсасың айналайын. Жарайды. Пастен жұмсай береді. Сезініңдер табиғаттаным сабағы болды ма? Ешек қуған сен ба жаңа? Ананың беріп тұрған сабағын қараш. Ана жерде тыңдап тұрдым. Болмайтын бір бәлені айтып, жоңышқа жантақ туралы айтып. Ай, мына кең дала, қазақтың киелі даласын бір әдемілеп айтуға болады ғой бұл. Істеп тұрған тірлігін қараш. О, та-бабамыздан қалған аманат. Жері бар, киелі елі бар. Ай, осы сендердің араларында бір үш бала өлең айтып еді баяғыда осы. Бар ма? Ең болмаса соны айтыңдаршы табиғаттану сабағында. Иә, қазақ елі деген бір киелі.